Тәуелсіз Қазақстан поезының шапағатын бүгін атыраулықтар көрді. Түске дейін 100-ге жуық адам Нұр Отан партиясының жанында қоғамдық қабылдауға келді. Сондай-ақ дәрігерлер 165 науқасқа көмек көрсеткен. Поезд штабының жетекшісі Әміржан Әлпейсовтың айтуынша, көрсетілген барлық мәселелер жинақталып, жергілікті әкімшілік өкілдерімен депутаттар арқылы үкіметке жеткізілмек. Бүгінгі күні жаңағы 100-ден аса адамды 6 алаңда қабылдадық. Барлық мәселелерге қамтып отырмыз. Соның ішінде мынау осы Атырау қаласының тұрғындарының көтеріп отырған мәселесі жер мәселесі, содан кейін баспана мәселесі, содан кейін кейбір салада өтініш мынау жаңағы мұнай, е болмаса басқа да өндірістік салаларға жастардың жұмысқа орналасы келу жөнінде мәселелер көтеріп отыр. Тәуелсіз Қазақстан поезының бұл 19-шы аялдамасы 1-ші қарашада Астана қаласынан жолға шыққан делегацияның құрамында 271 адам бар. Оның 72-сі медициналық қызметкерлер. Олар ауыл-ауылды аралап Бұқара халықтың денсаулығын тексереді. Сондай-ақ министрліктер мен ұлттық компания өкілдері тұрғындардың өзекті мәселелерін анықтап, оны шешуге көмектеседі. Меймандар түстен кейін Назарбаев зияткерлік мектебінде өткен «Менің жетістіктерім, тәуелсіздік жетістіктері» атты акцияға қатысты. Химия-биология бағытындағы пәндерді тереңдетіп оқытатын мектептің оқушылары соңғы үлгіде жабдықталған заманауи ғылыми зертханалық құралдарын пайдаланудың жолдарын көрсетті. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай осы уақыт аралығында Қазақстанның жеткен жетістіктерін театрландырылған көрініспен паш етті. 2013 жылы ашылған білім ордасында қазір 600-ден астам оқушы білім алады, оның 130-ы ауыл балалары. Очередная остановка поезда «Тауэльсис Казахстан» – станция «Город Атырау». Рабочую группу встретили десятки горожан в общественной приемной областного филиала партии «Нур Отан». Город стал 19-й остановкой поезда «Тауэльсис Казахстан». Напомню, он выехал из Астаны 1 ноября. В рабочей группе более 270 человек, свыше 70 из них – медработники. Остальные – представители различных министерств и национальных компаний. Главная задача специалистов – оказать населению действенную помощь. Только за полдня в Атырау медики успели назначить лечение 165 больным. Порядка 100 атыраувцев обратились в общественную приемную областного филиала партии «Нур Отан». По словам руководителя штаба поезда Амиржана Альпиисова, все обращения будут направлены в правительство. В основном вопросы, значит, в нескольких направлениях. Первые вопросы – это целый блок моментов, это то, что касается социальных проблем, а это, значит, жилье, это, значит, люди просят, значит, решение, дополнение к законодательству, закону о жилищных отношениях, вот, в связи с тем, вот, земельными. И, во-вторых, значит, сюда же хотят включить вопрос, значит, о садоводчестве. Рабочая группа также побывала в Назарбаев интеллектуальной школе. Юные таланты продемонстрировали свои навыки работы с современным научно-лабораторным оборудованием. Каждый школьник – победитель республиканских и международных предметных олимпиад. Наша молодежь сейчас активна не только в научных работах, но и занимает свое достойное место в обществе. Все хотят стать учеными, причем открывать, творить не только для себя, но и для блага всего общества, народа. И наша общая цель – это стратегия «Мэнглик Ель 2050», то есть вхождение Казахстана в число 30 развитых стран мира.